Бүгінгі видеомызда 3-ші сынып оқушыларына арналған әдебиеттік оқу пәнінен 1-90 бойынша 90-дық жиынтық бағалауының тапсырмаларын талдайтын боламыз. Әдебиеттік оқу пәнінен берілген тапсырманың біріншісі тыңдалым және айтылым бойынша. Бірінші тапсырма: берілген үзіндіні мұқият тыңда. Әрі қарай не болады деп ойлайсың? Табиғат ананың құрмет, керемет күйге түсуінің себебі неде болуы мүмкін? Көркем сөздерді қолданып, оқиғаны жалғастырып айт. Табиғат ананың жер, су, ағаш, ауа деген ұлдары болыпты. Бір күні табиғат ана ұлдарын шақырып алып, адамдарға адал қызмет еткен балама үлкен сый тартамын деп уәде береді. Ұлдары адамдарға жақсылық жасауға қуана келіседі. Олар жан-жаққа кетіп, адамдарға көп игілікті іс жасайды. Күндердің күнде еліне қайтып оралған ұлдары аналарының бұрынғыдан да ажарлана түскенін көріп, апатай, сіз қандай керемет күйге түскенсіз, мұның сыры неде деп сұрайды. Анасы балаларына қандай уәде берді? Жаз. Мәтіннің мазмұны қандай пікір білдіруге бағытталған? Бір сұрақ қарастыр және жауап бер деді. Жалпы бұл жерде тапсырманы орындау барысында сіздер қандай жауап беруіңіз мүмкін? Біріншіде, мысалға, жоғарыда оқиғаны жалғастыр деп айтқан. Сондықтан бұл жерде бірінші тапсырма ретінде оқиғаны жалғастыруымыз керек. Жалпы бұл жерде оқиғаны жалғастырған кезде біз өзіміз құрастырып бір тақырыпша айтуымыз керек, өзімізге жаңағы ыңғайлы, бірақ әрине тақырыпқа сай болу керек. Бұл жерде келесідей нәрсе айтуға болады. Мысалға, апатайына сұрақ қойды, аналарына. И анасының жауабы болу керек бұл жерде. Мысалға, аяулы ұлдарым менің, мұның сыры сендердің адамзатқа жасаған қайырымдылықтарында деп жауап беріпті анасы. Табиғат ана берген уәдесін орындап, балаларын күннің жарығы мен жылуын сыйлапты. Содан бері ұлдары да айдай аналарының сұлуын сақтап қалу үшін адамдарға адал қызмет етіп келеді екен. Бұл жерден жер, су, ағаш, ауа деген ұлдар деп тұр. Сондықтан бұл білеміз, біздің қоршаған ортамыз, табиғатымыз. Ал жер, су, ағаш, ауа ол күн шуағы өте қажет етеді. Соның арқасында олар әрі қарай гүлдене, жақсара түседі деген мағынада. Әрине, бұл жерде сіздер өздеріңіз құрастыра аласыздар. Егер мүмкіншілік болса, өздеріңіз жақсылап басқа да нұсқасын құрастырып шықсаңыздар болады. Ал мен өз айтқан нұсқамды сіздерге төменде қалдырып кетемін. Әрі қарай, сұрақ берілген екен, анасы балаларына қандай уәде берді? Енді бұл жерде бірден осы мәтіннің ішінен алсақ болады, жазып тұр, не уәде берді деп. Олай болса, анасы қандай уәде берді деген жауапқа мынаны жазсаңыздар болады. Мынау жолды бірден алып жазуға болады. Адамдарға адал қызмет еткен балама үлкен сый тартамын деген екен. Сондықтан бізде бұл жауап қабылданады. Келесі, мәтіннің мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған бір сұрақ құрастыр және жауап бер дейді. Енді бұл жерде бірнеше сұрақтың нұсқасын келтіруге болады. Мен бәрін қалдырамын. Сіздер қайсы сіздерге ұнайды, немесе қайсы қабылдағыңыз келеді, соны жасаңыздар болады. Мысалы, табиғат ана балаларына неліктен мұндай талап қойды деп ойлайсың? Табиғат ана балаларына неліктен мұндай сұрақ қойды деп ойлайсың? Бұл бір сұрақтың түрі. Тағы да қандай сұрақ қойға болады? Мысалы, табиғат ананың ұлдары қандай игі істер жасауы мүмкін? Табиғат ананың ұлдары қандай игі істер жасауы мүмкін? Бұл да бір сұрақтың түрі. Келесі. Так. Апатай, сіз ұлдары адамдарға жақсы жасаған. Табиғат ананың сұлуланып кету себебі. Табиғат ананың сұлуланып кету себебі не деген қойсаңыздар болады. Міне, бұл да бір сұрақтың түріне жатады. Тағы да. Так,
Мәтіннің мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған бір сұрақ құрастыр және жауап бер деген екен. Ондай болса осы үш сұраққа мен сіздерге төменгі жауап қалдырайын. Табиғат ана балаларына неліктен мұндай талап қойды деп ойлайсың десек, мұндай талапты не үшін қойды? Өйткені адамдардың жағдайы жақсарып, сол адамдардың жақсы өмір сүруіне ықпал еткісі келген болар. Сондықтан былай жазсақ болады. Жауапты адамдардың жақсы өмір сүруіне ықпал еткісі келген болар. Так, екінші сұрағымыз. Табиғат ананың ұлдары қандай игі істер жасауы мүмкін дейді. Так, бұл жерде так. Қайырымдылыққа тәрбиелеу ғой бұл жерде. Балаларын қайырымдылыққа тәрбиелеу. Қайырымдылыққа тәрбиелеу. Сонымен қатар қандай игі істер жасауы мүмкін? Жақсылық. Так. Адамдар, так, табиғат ананың сұлуланып кету себебі неде деп қойдық. Олай болса, балаларының адамдарға жасаған жақсылығы әсер етті. Так, міне осындай жауаптарды жасақ болады. Жалпы, кез келген өздеріңіздің сұрақтарыңыз қабылданады. Сондықтан берілген тапсырмада сұрақты да, но жалғастыруды да өздеріңіз мұқият оқып шығып, өз фантазияларыңызға сай жазып көрсеңіздер болады. Ойланып, құрастырып көруге болады. Берілген нұсқа сіздерге мысал ретінде берілген. Сондықтан бұны осы бетінде жазып қоюға немесе өзгертіп жазуға да мүмкіншіліктеріңіз бар. Егер видеоны лайк басып, міндетті түрде каналға тіркеліп қойыңыздар. Жаңа видеоларды өткізіп алмау үшін қоңырау шалып басып қойсаңыздар болады. Және осы видеомен достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.